Подойди, сынок, у меня для тебя сюрприз. И что это? Расскажи ему план. Сәлем. Горилла. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум. Горилланың жаңасы. Қызыл сары. Жаңасын деп қояды, ескісін білетін адам сияқты. Сол. Для меня лично, мен өзіме жаңа мынау. Потом мынау жаңа, сосын анау ескі. Личи. Личи деген не? Личи деген фрукт қой, короче. Точно фрукт. Да. Не ягода? Личи или лачи. Да, извините, что вмешиваюсь. Это называется лайчи, да? Личи. Лайчи, личи. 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 Ягода ма сондай бірдеңе. Короче, кивиге ұқсайтын зат Оны сондай жеп бірдеңе. көргем, қызыл болады мынандай. Аха, аха. Ішінде ақ бір мындай не болады жаңағыдай бір не дейді, қалай айтсам Мякоть. болады? Мякоть та, иә, бірақ мякоть не сияқты, как не дейді жаңағы? Зефир сияқты болады мындай. Мхм. Соны жейді. Сулы ма ол? Ішіндегісі. Сулы емес, міне мынандай нәрсе ғой, міне көрдің бе? Мынау қызыл ғой, кедір бұдыр, иә? Мхм. Міне сыртында кожурасы, и ішінде мынандай ақ шарик болады. Аппақ шарик болады. В общем, тоже Гуглдан қарап жүрші. азиатский, тоже азиатский, бір Қытайда, в общем. Жарай ма? Жаңағындай Келесіде қара не сияқты дейсіз ба? Опа. Түсін айтшы сразу, қарамай тұрып. Қызыл. Көріп қойдың ғой, кеше қызық емес. Так. Қызыл деп қояды, еще түрді салып алады ғой, еще әдемі қылып, как будто ойланып айтқан сияқты. Көріп қойды. Мә саған қызыл. Облом. Бә. Так, ма. Может, ашып кеткен шығар мынау? Қайдан білемін? Қайдан ашып? Сол ашып кеткеннен қоймайсың сен. Дәмі күшті, иісі күшті екен. Иә, міне, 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 міне. Міне. Маған көрсетпе. Сыртынан дәнегі бар. Мінекей. Мхм. Жаңағы личи, лачи, лучи. Личи. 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 Қазақшаға переводтайтын болсаң, лючи ғой. Лючи. Бізде лачи, личи дейтін ол ана не еді ғой? Салат қой кәдімгі. Перістен істейтін ана. Икра сияқты. Лечо ол. Лечо ма? Ой. Ой. Қой, ана, ана. Ә, шығатын жер қайда мына жерге? Ой, бля, дейсің ғой. Сен мына цветін қарасай, мынау не мынау? Асты сары, үсті ақ па? Иә, ана қарасай сен цветіне. Мынау явно ашып кеткен мынау. Карамельный конфетті сумен араластырып тастап ұмытып кеткен сияқты мынау. Жоқ, неге мына асты қоңыр, үсті не ашықтау? Түсін қарасай палитрасын анда. Иә, стакан ба сондай? Стакандарың ашып кеткен ба? Низ темноватый, верх светлее. Соны айтып тұрмын саған. Оны қойшы, дәмі күшті екен. Ащы ма? Жұмсақ. Қай жері? Маған жұмсақ көрінеді. Су ма? Мхм. Газдалған, газ сол қатты болып тұрған шығар, может. Ойламайсың ба? Қалай саған вообще? Қалай былай ма? Туда-сюда сделай ғой. Непонятно ғой, короче. Иә, непонятно. Енді сендер бәрі горилланың бәрін ішіп болғаннан кейін барып, мынау жаңа болғаннан кейін ішіп көремін десең, Жоқ, бұл тек қана ожидание не оправдает, честно, вкус. Ну, необычный какой-то. Иә, дәмін жаңағы дәмінен ізденетін адамдар болса егер, ананың дәмі мынау, ананың дәмі мынандай дейтін болса, иә, онда бұл тоже на любителя. Кому как. Енді личи дегенде көбісі жей бермейді ғой, дұрыс па? Қазір сен личи десең, сұрақ қойсаң, ол не екенін де білмейді ғой көбісі, дұрыс па? Иә. Сондай сияқты нәрсе ғой бұл. Мен сияқты лечо да сияқты. Иә, личи, лечо деп отыр. Тамаққа қосып жүрмеңдер, байқаңдар. Палаудың үстіне сүйіп Оған жіберіп. сата ма десе бізде. Сен Украинада ма или Москвада жеп келген бәлесің ғой? Жегенмін мен, білемін Сол, бұны, иә. Сол жегенмен мынаның айырмашылығы аспан мен жердей ме или Жоқ, ұқсай ма? бірдей, дәл осындай дәм. Дәл осындай. Дәл осындай. Короче, на любителя. Иә, айтып отырмын ғой, бұның онша біз күнделікті жемегеннен кейін бұл дәмді біле бермейсің да. Жаңа огурцы турап жатсаң, білесің, о, огурцы не шығып жатыр деп, иә, дұрыс па? Мхм. А сен біреу личи турап жатса, о, личи турап жатсың ба деген ешкім келмейді ғой. Дұрыс па? Иә, иә, иә. Вот сол ғой айтайын деген. Жеткізе алмай тұрмын да. Грамотно. Короче, 50-50 маған. Честно. Жоқ, сонымен мына горилланы шығаратын адамдардың не жаңағы Не көрсеткісі келгеніне түсінбедім да мен. Түсіндің ба? Личи дәмімен ал. Эксклюзив. Эксклюзив личи. О деп аласың ба? Жоқ. Сен білмейсің не екенін личині. Иә. Дұрыс па? Иә. Сол үшін айтып отқаным ғой. Дәміне қарап алатын болсаңыздар, 50. Иә. Ну, так. На любителя. Короче, бұны надан шаршасаң, мынаны көріп алғың келсе, көр. Болады, көруге болады. Иә. Бір көруге болады. Мынау енді манго. Бұл да жаңалық. Маған жаңалық. Біздер мынадан басқа ішіп көрмедік. Жасыл, сары. Бұның дәмін көргенмін мен. Бұның дәмі енді, иә, понятно, анаған. Саған ұнайды дейсің ғой. Ұнайды маған. Ішкен соң ғой. Ішкен. Тағы да бірақ не откажешься? Құйсам, иә? Не отказываюсь. Біз отказываемыз. Сендер ішкенсіңдер ме? Сендер, мыналар ішпеген екен. Көрмегенсіңдер ма не дәмін? Бұның цветі қандай? Бұның цветі сары. Манго ғой. Не только манго, тропик в общем, короче. Манго кокос бұл. 2 в 1. Мен фанта миринда деймін ғой, короче. Ішпегендер алынды. И бода. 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 Плюс, плюс. Сок құйылған. Натуральный сок? Натуральный сок. Juicy плюс energy. Мини зиян. Juicy, juicy, juicy. Мини зиян дейсің ғой. О жағын айта алмаймын. Зиян шығар. По-любому. Ал давай кеттік. Дәмін көрейік. Иісі ұнап тұр, сразу. Иіс күшті екен. Иісі біріншіден мұрынға келетін иіс. Кокос, иә? Дұрыс па? Кокостың иісі келеді. Манганың иісі келмейді. Манганың дәмі де келмейді, кокостың дәмі келеді, иә? Кейінгі ауызда қалатын дәм манганың дәмі қалады. Байқадың ба? Аха. Қалай? Шариш, шариш. Қалай былай? Жақсы ма? Күшті екен мынау. Бля, оны қалай істейді десе осындағы да? Вот соны айтсайшы. Иісің кокос қылады. Бірінші ішкен кезде кокос қылады. Ішіп болып деген кезде манганы ішіп көргеннен кейін десеңдерші. Деп ішесің да, манганың дәмі шығады. Қалай істейді деймін да соны? Енді. Короче, химияны сабақты жақсылап оқыңдар. Өйстіп жұмыс тауып аласыңдар. Осындаймен неше түрлі істейсіңдер. Иә. Насвайдың түр-түрін, сигареттің түр-түрін деген сияқты. Дәл сондай. Насвай салып жібересің да, бүйтіп тұрасың дейсің ғой. Өзім насвай атып көрмеппін. Мен де көрмегенмін просто насвай атып. Мятный насвай бар. А, уже шығарған ба? Бісміллә, не дейтін алар? Мятный насвай бар дейді. Негізі осы. Насвай зиян. Темекі де зиян. Сен қалай зиян деп айта аласың дәмін көрмеген нәрсені? Просто айтып жатырмын изначально. 18 плюс тең-тең-тең дейсің. Насвай деген 21 плюс шөп деген көп дейсің ғой. Андай. Білетіндердің темасын айта алмасын. Ладно, короче, саған маған ұнады. Ұнады, күшті. Маған да ұнады. Қолдаймыз. Қолдаймыз ба? Қолдаймыз. Сендер ішіп көрсеңізші, жігіттер. Сендердің результаттарың тоже. Вердикт. Энергетика тойып алып түнімен түсіреміз деп жүрмесін бұл. Бізді қамап тастады ғой. Ал енді көтінен кері қарай демекші, сенің любимый сөзің. Көтінен кері қарай бастаппыз ғой, мына классическийден айтып бастау керек еді ғой. Классический мен ішкен просто. Сен де ішкен. Бәрі ішкен оны. Мен ана екеуін ішпегенмін. Сіздер ішкенсіздер. Мына екеуін ішпегенмін ғой. Мен сонысын мынадан бастадым. Онда мынаны ішпе. Мынаның в основном не ғой? Барбаристің дәмі шығады. Сендерге солай керек тоже ма? Ішсең барбаристің дәмі шығады. Иә. Сол ашайын ба, ашпай қояйын ба? Ашамыз, ашпаймыз ба? Ішесіңдер ма? Құйып берейік па? Давай. Сол операторлардың сен тілдерін кесіп алғансың ба? Или сөйлеме деп айтып қойғансың ба? Мылқау ғой. Звукорежиссер кішкене активный екен бір. Анау мынау деп ойлап қойшы, звукорежиссерлар бар, операторлар бар. Не деген блогерлар мынау деп жүрген ше. Қайда камераның артында бір адам ғана жүгіріп жүр. Қалай, Саяжан аман деген сияқты жүгіріп жүр ғой. Міне уже барбаристің ұрып тұр. Барбарис? Прям. На. Рахмет. Бұл да өзі неге қатыспай ма? Неге? ММА спонсорлыққа. Сондай жерлерді көрдім мен, иә. Там бои без правил. Восьмиугольник. Жоқ, бұны Хабиб Нурмагомедов не қылады ғой, реклама қылады ғой, мне кажется, содан шығар. Содан кейін сол рет Иә. жарнама. Міне, артында жазған, көрсетіп тұр, міне, горилла там. Жоқ, міне, артында, міне, спортсмен какой-то. Иә, сол тоже бои без правил сияқты бір нәрсе. Иә. Хабарым жоқ. Айырып тастап отыр штрих кодты. Көрінді ма? Штрихтің штрихін шығарып жатыр ма? Иә. Бұл бірақ не, Хабиб емес. Басқа біреу. Бұл ешкім емес, бұл жай сурет. Иә. Сондықтан солай, таңдау өздеріңізде, өздеріңіз көріңіздер, ұнағанын алыңыздар, ішіңіздер. Бұл да Россия ғой, иә? Ресей. Да, Ресей. Сен ана боксер Общий. Тастадың ғой, ешкім емес деп, ертең есігін қағып тұрмасын дейді. Тауып алып сені айырмасын. Танымаймын мен. Короче, мынау орташа, мынау ұнады, мынау ұнайды. Бағасы 330, 340, сондай. Номер уно, 350. Номер один, рекомендую. Саған. Иә, маған ұнайды. Так, сосын мен бір айтып кететін: горилланың бұрын қызылы бар еді, сарысы бар еді, көгі бар еді Әлі де бар. И Калифорния. Мен магазин ішінде таппадым, ешкім таппады. Сен де таппадың ба? Мен тапқан жоқпын. Саяжан да тапты, сен тапқан жоқсың ба? Аман да таппаған. Мүмкін. Қайда? Или сатыл, не сатылмай ма вообще? Ну, как бы продажасы жоқ дейді ғой, спроса нет, из-за этого, походу, убрали из витрин. Мүмкін. Ол да Кстати, мүмкін. маған қызыл ұнайтын, қызыл тәтті болатын. Маған көк ұнайтын еді. Қызыл ұнайтын. Көк болғанда мына мынандай, мынандай без всякого вкуса, мынандайдың кәдімгі мына жерлері жасыл емес, қызыл, көгі ұнайды. Оу, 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 оу. Короче, мен ішіп көрмегем қызылын, жасылын, Чай. сарысын, либо Индийский жаңағы чай. көктерін или Калифорниясын ішіп көрмегем. Тапсаңдар, тапсақ, тағы да түсіреміз да. Иә. Сол үшін, так что давайте. Сондықтан бізбен бірге болыңыздар. Йоу, йоу, келе ма? Келе. Чай Хаби. Не, долбоеб, чай хобби.